Тварь, не болды? Көтіңе ағаш кірді ма? Немене айқайлап жүрсің енді? Әке, просто ар жақ қорқынышты екен. Бар, мына екіншісін шақырып кел. Жарайды. Ей, ёп, тварь, не болды саған? Ары қарашы. Ше, көтің боқ-боқ қой енді. А? Иә, маған тиісе бересіңдер. Бар, кет. Ей, ёп, тварь, а қолыңдағы не? Анда бір маньякты көріп қалдым да, сонда, короче, шешіндіріп алып кеткенсің ғой. Ей, лақтыр андағын. Енді? Сол, ал сіздер қорқынышты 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 емес екенін Панфилова 64-ке келіп біле аласыздар. Квест 5.32. Сіңдер, көріспегелі көп болды. Мені сағынғандар бар ма? Онда комментарийға «сағындық» деп жазып кетсеңдерші. Тура қазір мен шотский болып прямой эфирде отырмын. Және де менде прямой эфирда запись экраны қосылып тұр. Е, нақы қосылып тұр ол. Дейтіндерге, маған жынды подарка жіберген адамдарды өзімнің тиктогыма салып жатырмын. Тегін реклама ғой. Тегін. Е, қалайсыңдар? Көріспегелі. Брат, мынаны қарашы. Түсінбедің ма, не? Е, пошел на.